Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде Ертіс Ақпарат апта қорытындысы бағдарламасы. Студияда жұмыс істейтін мен Қуандықтан Абас. Біз өтіп бара жатқан аптаның ең айтулы оқиғаларын талдап таразылайтын боламыз. Ендеше әуелі аңдатпаға зер салыңыздар. 50 журналист, 2 сағаттық сұхбат, 326 сауал. Болат Бақауов баға өкілдерімен ашық сұхбат өткізді. Өңір басшысының биылғы сұхбаты несімен ерекшеленді? Баға өкілдері қандай мәселелерді қозғай білді? Әкіммен өткен диалогтан тілшіміз дайындаған материал. Кемеревадағы қасірет, Ресейдегі қайғылы оқиға қазақстандықтардың да қабырғасын қайыстырды. Бұл жағдайдан соң еліміздегі ойын-сауық кешендеріндегі қауіпсіздік шаралары күшейтілуде. Мәжіліс депутаттары Павлодардағы ең ірі сауда орталығында болып, онда өртке қарсы ережелердің қаншалықты сақталып жатқандығымен танысты. Серпін бағдарламасының шикі тұстары, елбасы тапсырмасымен жүзеге асып жатқан бағдарлама түлектері оңтүстік өңірлерге қайта оралуда. Бағдарлама болашақ жайында арна тілшілерінің дайындаған материалы. Бұл аптаның басты оқиғасының бірі Болат Бақауовтың бақ өкілдерімен өткізген ашық сұхбаты болды. Облыс әкімімен кездесуге телевидение, газет, журнал, радио, интернет басылымдардың 50-ге тарта журналисі келді. Жиында экономикадан экологияға дейін әдебиет пен мәдениетке қатысты өзекті мәселелер көтерілді. Бұдан бөлік көрермендер үшін тікелей эфирдегі телефон байланысы және WhatsApp, Facebook желілері жұмыс істейді. Осылайша облыс әкімі Болат Бақауовқа 326 сауал келіп түскен. Ертіс телеарнасы өткізген ашық сұхбаттан әріптесім Салтанат Нысанбектінің дайындаған арнайы материалы. Биылғы жыл экология жылы деп таңдалған, сондықтан болар тілшілер қауымын зауыттардан шығарылатын зиянды қалдықтардың жыл санап артуы алаңдатып отыр. Юг, северо-восток Павлодарск, наверное, наши Павлодары и юго-восток весь занят шлаковыми полями, там как алюминиевого завода, золотвалами и все прочее. И они наступают и наступают каждый год, и уже почти под самым ЛД подошли, и скоро до Моралдова доберутся. А ведь в то же время вот на предпоследнем инвестфоруме, который проводили здесь, была польская делегация. И польский представитель, он сказал, что у них нету такого, что возле ТЭЦ лежали вот такие горы золы. Они тут же с них делают удобрения, кирпичи и прочее. Анықталғандай, областағы кәсіпорындардан шыққан күл үйіндісінің көлемі 3 миллиард тоннаны құрайды. Бұдан былай бұл қалдықтарды қытайлықтар қайта өңдемек. Павлодарлық делегаттар Қытайдың Сиянь және Шанси провинцияларына барып, келіссөздер жүргізіп үлгерген. Бұдан бөлек айтыла-айтыла әбден жауыр болған май топтық су құбыры, Шұрық-тесік Баянауыл жолдары да журналистерді толғандыруда. Болат Бақауов Баянауыл ауданында 3 шақырым жолдың құрылысы жаңа ресайклинг технологиясы бойынша жүргізілетінін айтты. Қалқаманнан бастап Қарағандының шекарасына дейін 174 километр. Оның тендерлары бәрі өтті. Біз қазір BI Group компаниясы ұтып алды. Бізден АЗА и тағы бір қарағандылық бір фирма. Ол 4-ке бөлінген проект. Біз қазір инертный материалды бәрі жинап, сол жерге әкеліп атырмыз. Областа биыл 1100 шақырым жол салынып жөнделеді. Оның 570 шақырымы республикалық маңызы бар жолдар. Бұған областық және республикалық бюджеттерден бөлінетін қаржы да қомақты 70 миллиард теңге. Баспасөз мәслихатында сондай-ақ жағажайды абаттандыру жайы айтылды. Маусым айына дейін шаһардың көрікті жерлерінің бірі ұзартылып, 6 шақырымды құрамақ. Жағажайды абаттандырудың арқасында қазғонақ ескерткішін су шаюдан сақтап қалуға мүмкіндік туады. Бұдан бөлек онда амфитеатр салынбақ. Вот у меня вызывает сомнение в целесообразности затрат. У нас весь прошлый год ремонтировали улицу Кутузова, значит, на огромные деньги там раскрашивались фасады по 5 миллионов тенге, как я слышал, за один дом. Сейчас озвучены планы по реконструкции набережной, по ее продлению. Обещано построить велодорожки в Астане, в подарок Астане от нашей области. И в то же время у нас в детских поликлиниках запись на бесплатное УЗИ для детей на месяц вперед расписана. У нас бесплатные лекарства по многим позициям до сих пор не закрыты. Кутузова мы отремонтировали. Дома мы красим, да, примерно 5 миллионов тенге уходит, но это мы красим не за счет бюджетных средств. За счет бизнеса, за счет градообразующих предприятий, в которых живут их жители и так далее. И мы эти дома красим, благоустраиваем и будем это делать, в том числе и набережную. Я бы хотел сказать, что в этом году 80-летие Павлодарской области, и я обещал, что мы отремонтируем все дворы. И на эти мероприятия выделены 2 миллиарда 300 миллионов тенге, вы это знаете. По Павлодару 1 миллиард 700 миллионов тенге. Это вопрос в том числе и экологии.
десятками лет, вот 50 лет было алюминиевому заводу, в этом году 40 лет нефтеперерабатывающему заводу. Весь этот дым и красный снег, и красная пыль вся оседала в наши дворы. Сегодня, заасфальтировав ту территорию, которая останется, озеленив, мы сегодня будем решать вопрос экологии. Мы благоустройство будем делать. Касательно бесплатной УЗИ, для меня этот вопрос новый. Зеленстрой шағын ауданының тұрғындары бұдан былай жерасты суларынан зардап шекпейді. Аймақ башысы қазір бұл суларды тартып алудың жобасы әзірленген жеткізді. Аталған мөлтек ауданы тұрғындарын сапалы ауызсумен қамту мәселесі де басты назарда. Өкінішке орай ауызсуға байланысты жоба республикадан өтпеді. Себебі Зеленстрой ауылдық жер емес, қала сызығында орналасқан, деді облыс әкімі. Ашық сұхбатта рухани мәдени бағытта да сауалдар жолданды. Мәселен, Қазақстан Заман республикалық газетінің облыстағы меншікті тілшісі Тілеуберді Сахаба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында аймағымызда атқарылып жатқан жұмыстарды тілге тиек етті. Соның ішінде қалмақ қырылған тарихи ескерткішінің жай күйін қозғады. Бүгінгі тарихшылар, археологтар әртүрлі жұмыстар жүргізіп, сол жердегілер мысалы нақты тарихи мәліметтер, фактілер тауып ұсынып жатыр, бірақ әлі осы республикалық тізімге енбей жатқан жай бар. Сұрақтар сондай-ақ WhatsApp және Facebook желілері арқылы қабылданып жатты. Анықталғандай, аймақ басшысына 326 сауал келіп түскен. Салтанат Нысанбек, Алек Чегедаев, Ертіс Ақпарат. Бұл күндері көршіміз Ресей елі өз тарихындағы ең бір қайғылы оқиғаны бастан кешуде. Халқымызда қайғы бөлсе азаят деген сөз бар. Қиналғанға қол үшін беріп, азал жанға көңіл айту қанымызда бар қасиет. Кемереводағы қасірет қазақстандықтардың да қабырғасын қайыстырмай қоймады. Ресейліктерді есеңгіреткен жағдайдан соң еліміздегі барлық ойын сауық орталықтарындағы қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Еске сала кетсек, жексенбі күні Ресейдің Кемерово қаласында 4 қабатты Зимняя Вишня сауда ойын сауық орталығы түгелдей ортқа оранды. Алдымен балаларға арналған ойын залы өртеніп, артынша тілсіз жау 1500 шаршы метрге дейін жеткен. Төтенше жағдай салдарынан қаза тапқандардың көпшілігі балалар. Құрбан болғандардың саны бойынша Кемеровадағы өрт соңғы 100 жылда болған ірі көлемдегі 4 оқиғасының бірі. Осы қайғылы оқиғаға байланысты Ресейде 28 наурыз жалпыұлттық аза тұту күні болып жарияланды. Ресейдегі сауда орталығында болған алапат өрттен қаза тапқандардың қатарында бұрын Павлодар қаласында тұрған бірнеше азамат болған. 57 жастағы Марина Баранова, қызы Наталья және үш немересімен сауда орталығына демалуға келген. Жан түршігерлік оқиғада бесеуі де опат болды. Марина Баранова Павлодар қаласында тұрған, ал 2016 жылы олар Ресей азаматтығын алған. Ал қызы Наталья нөмір 16 мектеп-лицейінің түлегі. Ұстаздар қауымы қайғылы хабарды естігенде есеңгіреп қалғандарын айтуда. Баранова Наталья закончила 16-ю. Наталья Баранова 16-ші мектепті 1999 жылы бітірді. Маусымның 21-де түлектер кеші өтті. Сол жерде оған үздік үлгідегі аттестат табысталды. Ол кілең 5-ке оқыды. Өте жақсы оқушы еді. Мұғалімдері анасы екеуін әлі күнге дейін жылы көңілмен еске алады. Ұжымда олармен көрші тұрған ұстаз да бар. Шынымен де өте жақсы үлгілі отбасы болатын. Ее маму, наши коллеги были соседями. Действительно, была замечательная семья. Айта кету керек, осы күндері қазақстандықтар Кемерово қаласында орын алған жантүршігерлік жағдайға ортақтасып көңіл айту үшін Қазақстандағы Ресей елшілігіне барып гүл шоқтарын қойды. Павлодар тұрғындары да ресейліктердің қайғысына ортақтасты. Олар тілсіз жау құрбандарын еске алып аза тұтты. Орталық жағалау алаңында өткен шараға мыңдаған тұрғын жиналды. Бұқара Кемеровадағы өрттен қаза тапқан марқұмдарды 1 минуттық үнсіздікпен еске алды. Мерт болған жандардың рухына тағзым етіп көкке ақ түсті шарлар ұшырды. Осылайша павлодарлықтар қара жамылған отбасыларының қайғысына ортақтасты. Я бүкіл халықтың қайғылы жағдай деп ойлаймыз. Себебі бейкүнә балалар зардап шекті. Жили почтить память Кемерово. Трагедию Павлодар все скорбим, помним и выражаем соболезнования. Бұл енді бір қаланың ғана мәселесі емес, бұл бүкіл елдің мәселесі болыпты. Осы енді Павлодардың Клубда Байкал Павлодарға енді үлкен рахметімді білдіремін осындай акцияларды жүргізгеніне. Енді қайғылы жағдай болса да осындай акцияларды өткізіп, өз елінді, қаланды қолдауда енді бізді құшынамыз. Мне очень жалко. Погибло очень много детей. Мы все дружно. Вот я пришел с другом, чтобы можно было как-то утешить семьи этих погибших детей, чтобы как-нибудь поддержать их. С
Кемеровадағы қасірет қазақстандықтардың да қабырғасын қайыстырды. Ресейліктерді есеңгіреткен жағдайдан соң еліміздегі барлық ойын-сауық орталықтарындағы қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Павлодар облысына іссапармен келген мәжіліс депутаттары қаладағы ең үлкен ойын-сауық орталығында болып, онда өртке қарсы ережелердің қаншалықты сақталатындығымен танысты. Мәселен, шаһардағы бұл ойын-сауық кешеніне жұртшылық сауда жасау үшін ғана емес, кино көріп отбасымен демалуға да келеді. Сондықтан ғимаратта қауіпсіздік талаптары қатаң сақталған. Кешен ішінде отты сөндіретін құрылғылар, қосымша есіктер мен сатылар бар. Желдету жүйесі дабыл қондырғыларына жоспарға сай тексеру жүргізіледі. Ал қызметкерлер жұмысқа алынардан бұрын арнайы оқытудан өтеді. Депутаттар кешен ішіндегі кинозалдар мен сауда орындарын аралап, орталықтың қауіпсіздік қызмет өкілдерімен тілдесті. Мәжілісмендер сауда орнында қауіпсіздік талаптары алдыңғы орында болу керектігін айтты. Батырмау сауда ойын-сауық орталығында негізі 9 эвакуациялық шығу есіктері бар. Оның бәрін біз жұмысқа орналасудың алдында қауіпсіздік техникасын өткенде барлығын білеміз, бәрін бізге де айтады, түсіндіреді. Және біздің осындағы клиенттердің келген адамдарды қалай төтенше жағдайда қалай шығару керек екенін, қандай эвакуациялық шығысқа апарып қайсын көрсету керек екенін бәрін бізге түсіндіреді. Қазақстан халқының саны 20 миллионға тек 2030 жылға қарай жетеді. Бұл демографтардың болжамы. Бірақ соған қарамастан халық санының тең жарымы оңтүстік өңірлердегі 5 облысқа ғана тиесілі болмақ. Есесіне солтүстік аймақтардағы халық саны кеми түседі дейді мамандар. Осы ретте елімізде бүгінде арнайы бағдарлама жүзеге асуда. Бұл халық саны тығыз өңірлерден адамдарды солтүстікке қоныстандырудың жобасы. Мәселен, былтыр облысымызға осы бағдарлама аясында оңтүстіктен 69 отбасы қоныс аударды. Бұл негізінен 24 пен 40 жас аралығындағы жас жанұялар. Бұл отбасылар жаңа ортаға қалай бейімделуде? Арнамыздың тілшісі жалғастырады. Айнұр Жүзбаева Павлодарға осыдан 5 ай бұрын отбасымен көшіп келген. Екі баланың анасы көп кешікпей екі қолға кәсіп тапты. Отағасы таксопарқа жұмысқа орналасса, өзі балабақшаға тәрбиеші болып қабылданды. Жұмысқа тегін қабылдайды, больницаларда тегін қараласын, сол жағы маған ұнайды көбінесе. Подъемный береміз деді. Бір жылға дейін 45 мың теңгеден. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында өңірімізге 323 адам қоныс аударған. Аталған бағдарлама адамдарды емес, нақты еңбек күшін көшіріп әкелуді діттейді. Мәселен, облысымызда денсаулық сақтау, білім беру және ауыл шаруашылық салаларында кадрлар тапшы. Сондықтан ішкі миграция бойынша көшіп келген отбасыдағы еңбекке жарамды бір адам жұмыспен қамтылуы тиіс. Егер мамандығы болмаса, тегін кәсіптік білім беру қарастырылған. Бағдарлама аясында көшіп келген отбасылардың бәрі бір реттік материалдық көмек алады, яғни келуге кеткен шығындарын өтеп беретін қаражат әрбір отбасының мүшесіне 84 мың теңгеден жуық қаражат алады. Ал енді келесі көмек бұл дегеніміз 12 айға берілетін үй жалдауға берілетін қаражат. Мемлекеттік бағдарламаның жұмыс берушілер үшін де тиімді тұстары көп. Мәселен, биыл бағдарламаға бірқатар жаңашылдық енгізілді. Оңтүстік өңірлерден отбасыларды көшіріп әкеліп өзімнің ауылыма орналастырамын деген жағдайда әрбір отбасыға отбасының ішінен қабылданған адамға 1 миллион 50 мың теңге қаражат алады. Яғни кем дегенде 5 адам алуы керек, яғни 5 семья алған жағдайда 5 миллион теңге қаражат алып, сол отбасыларменен еңбек келісім шартын жасасып, өзіне жұмысшылар алатындай жағдай жасалынды. Биыл облысымызға оңтүстік өңірлерден 380 отбасын көшіру көзделген. Олар аймақтың барлық қалалары мен аудандарына қоныстандырылмақ. Салтанат Нысанбек, Қанат Ахметжанов, ЕРТС ақпарат. Ішкі миграцияны реттеу бағытында елімізде жүзеге асып жатқан тағы бір бағдарлама бар. Ол Серпін 2050 деп аталады. Серпін 2050 жобасын бүгінде еліміздің ішіндегі болашақ бағдарламасы деуге болады. Алайда бағдарлама бойынша оқу бітірген алғашқы 47 түлек оңтүстік өңірлерге қайта оралған. Айта кетерлігі, өткен жылы аталмыш жобамен аймағымызда 67 маман оқуын тәмамдаған. Алайда олардың 70% Павлодар облысында қалуды жөн санамапты. Мәселенің мәнісін тілшіміз Өзгеріс Қуанар біліп көрді.
2014 жылы басталған серпін бағдарламасы өткен жылы алғашқы түлектерін ұшырды. Алайда үлкен өмірге қанат қақтырған 67 маманның тек 14-ті ғана Павлодар облысында қалып жұмыс істеуді ұйғарған. Қалған 47 түлек өз өңірлеріне қайта оралыпты. Аталмыш мәселе облыстық мәслихаттың жанынан құралған тұрақты комиссияның отырысында талқыға салынды. Түлектердің өз өңірлеріне кету көрсеткіші біздің өңірде байқалуда. Мәселен, өткен 2017 жылы оқуды бітірген жалпы түлектер санының 21% ғана осы Павлодарда қалған. Бүгінде олардың 11-і жұмыс істесе, 3 жоғары оқу орындарында оқып жатыр. Ал 5 маман Қазақстанның басқа қалаларында қызмет етуде. Біреуі ғана әскер қатарына алынған. Мамандардың айтуынша, колледж түлектерінің өз өңірлеріне қайтуының бірден бір себебі баспананың жоқтығы. Сондықтан да оқу орындарын бітірген жас мамандарды үйсіз-күйсіз ұстап қалу мүмкін емес дейді олар. Қазіргі күнде аймағымызда серпін бағдарламасымен 400-ден астам студент білім алуда. Бүгінгі таңда Павлодар облысының колледждерінде оңтүстіктің 5 өңірінен келген 474 жас оқып жатыр. Студенттер оқу кезінде шәкіртақы және жатақханамен қамтылған. Ал каникул уақытында оларға үйлеріне қайту үшін тегін жол жүру билеттері сондай-ақ қысқы киімдер де беріледі. Басқарма басшысы орынбасарының айтуынша, бұл мәселеде серпіндіктердің өздері де кінәлі көрінеді. Себебі колледж студенттерінің арасында жүргізілген сауалнама олардың басым көпшілігінің Павлодар облысында қалғысы келмегендігін көрсеткен. Өзгеріс Қонар, Меруерт Шүкеева және Юрий Белевский, Ертіс ақпарат. Жастар демекші, жақында елордамыз Астанада Жас Отан жастары қанатының кезекті 4-ші съезі өткен болатын. Ендеше сол айтулы жиынға Павлодар облысы жастарының атынан қатысқан делегаттардың бірі, және де Жас Отан жастары қанатының облыстық филиалының төрайымы Санира Жүсіпова бүгін бізде қонақта. Санира, қош келдіңіз. Жалпы осы айтулы жиында қандай маңызды мәселелер көтеріліп, қандай құжат қабылданды екен? Осының 4-ші съезде ең маңызды айтылған тақырып ол жаңа әлемге жол салайық құжатқа қол қойылды. Онда негізгі 5 бағыттар тапсырылды. Бірінші ол стартап жобалары, екінші рухани жаңғыру бағдарламасы аясында көшбасшы бол, үшінші дорожный карта жасау, 4-ші әлеуметтік жүйелермен жұмыс жасау, 5-ші Жас Отан кітапханасы деген жұмыс жасау бізде қабылданып тұр жоспары. Біз жалпы білеміз, павлодарлық жастар әрдайым көш басында жүреді. Ендеше осы Жас Отан жұмысы қорытындыланған жиында павлодарлық жастарға қандай баға берілді? Ең үлкен баға берді. Біздің жас отандықтар Павлодар облысы белсенді қатысты барлық жерде, өз өзекті пікірлерін, ойларын білдірді. Біз бірінші орындық ие сыйлықтармен марапатталдық. Сіздерді құттықтаймыз және де алдағы жұмыстарыңызға да табыс тілейміз. Рахмет. Рахмет. Ал біз өз хабарымызды жалғастырамыз. Өңірімізде бронхиалды астма, ревматоидты артрит, обыр ауруларына шалдыққандар тегін амбулаторлық препараттарға қол жеткізе алмай отыр. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Ораз Мұқашев журналистермен өткен брифингте мәлімдеді. Анықталғандай, тегін амбулаторлық дәрілердің облыста 82% ғана қамтылған, қалған 18% бойынша сұрақтар туындауда. Мәселен, обыр ауруына шалдыққандарға жеткізілетін морфин жоқтың қасы. Қазір дәрі жетпейтін дәрілер мына ревматоидный артрит бірінші, сосын мына бронхиальная астма балаларға жетпей жатыр. Осы мына 18%-ның ішінде осындай нелерді аурудар. Осы мәселенің туындауына дәрілік өнімдерді сатып алу мен бірыңғай дистрибьютордың айналысуы себеп, дейді ведомство басшысы. Шараны СК фармация серіктестігі жүргізеді. Бұл мақсатта Павлодар облысына 4,5 миллиард теңге қарастырылған. Дәрі-дәрмектердің 80% отандық өндірушілерден сатып алынады. Препараттар негізінен Қарағанды қаласынан жеткізіледі. Брифингіде сондай-ақ ЖИЦ орталығын көшіру жайы айтылды. Бұл мәселе аймақ басшысымен өткен ашық сұхбатта журналистермен көтерілген. 20 жылдан астам уақыт бойы жөндеу көрмеген ғимарат жаңа талаптар бойынша сай келмейді. У нас есть несколько вариантов по расположению спеццентра. ЖИЦ орталығын көшіреміз деп қарастырып отырған бірнеше орын бар. Мәселен, 3-ші емханадағы бұрынғы наркология диспансерінің бөлімшесі, немесе Ломов көшесіндегі перзентхана маңындағы ғимарат. Бұл бөлек тұрған нысан. Сондықтан ол перзентханамен еш жанаспайды. Атап өткім келеді, нақты шешім әлі шығарылған жоқ. Мәселе әлі де қарастырылу үстінде. Мәлім болғандай, заманауи құрылғылармен 100% жабдықталғанымен бұрынғы ғимарат шаршы көлемі жағынан сай келмейді. Оны көшіру уақыт талабы. Облыста ВИЧ инфекциясын жұқтырудың бүгін
бүгінге дейін 2708 оқиғасы тіркелген. Айрықша антивирустық емен 778 ересек және 10 бала қамтылып отыр. Салтан Сандек, Анатолий Классин, ЕРТС ақпарат. Павлодардың орталық көшелердің бірінде бір ай бойы бағдаршамдар жұмыс істемей тұрды. Соның салдарынан жол бойында апаттар жиілеп, көлік жүргізушілерінің наразылығын туғызуда. Билік өкілдері мұның себебін техникалық жұмыстардың жүргізілуімен түсіндіреді. Алайда тұрғындар жөндеу жұмыстарының айға жуық уақытқа созылып кеткендігін айтуда. Естай көшесі қаладағы көлік ағыны қатты көшелердің бірі. Ал оның Катаевпен түйіскен тұсында бақандай төрт бірдей бағдаршам істен шыққан. Көліктер сулап өтетін бұл жолды кесіп өтудің өзі қорқынышты дейді тұрғындар. Дария Кузьмина кішкентай сәбейімен осы жолдан әрдайым жанын шүберікке байлап өтетін айтады. Да, месяц уже светофора нет. Бағдаршамның жұмыс істемегеніне бір ай болды. Бұл әрине біз үшін өте қауіпті. Көліктер ағыны көп, мүлдем тоқтамайды. Баламен әзер дегенде өтеміз. Өкініштісі сол көлік жүргізушілерінің ішінде жаяу жүргіншіге жол бергісі келмейтіндер көп. Сондықтан бағдаршам жоқ көшеден абайлап өткеннен басқа амал жоқ. Маңды тоғыз жолдың торабы деуге болады. Өйткені бұл жерде қаланың екі орталық көшелері түйіседі. Алайда төрт бірдей бағдаршамның істемей тұруы бұл жерде көлік кептелісін туғызып қана қоймай, адамдардың өміріне де қауіп туғызуда. Бұл аумақта ірі сауда үйлері мен базар орналасқандықтан кісі аяғы басылмайды. Әсіресе бағдаршамның жоқтығы мүгедек жандарға қиын. Арбаға таңылған жандар көлік ағыны қатты жолдан өтуге қиналады. Уже неделю где-то не работает. Бағдаршам екі апта бойы істемей тұр. Көріп тұрсыз ғой, арбамен жүрміз. Жолдан өтерде көліктің астында қаламыз ба деп қорқамыз. Ана бағана біреу өтіп кетті. Біз ана өткенде бар ғой. Қарадым, бәрі тоқтап тұр. А келді де бір машина өтіп кетті. А біз өтіп келеміз. Ол сол қиындық қой, светофор істемей тұрғаны сол. Біз енді ептеп өтеміз, балалар қалай өтеді білмейміз. Жасау керек. Бір қызығы, билік өкілдері бұл жағдайдан бейхабар болып шықты. Бағдаршамдар бар болғаны бір екі сағатқа ғана істен шыққан дейді. Ал осы маңның тұрғындары болса, жол қозғалысын реттеу үшін бір айға жоқ жұмыс істемей тұрғанын айтуда. Бүгінгі таңда Естая және Катаев қиылысындағы бағдаршамның істен шыққан себебі ол ана предохранитель жанып кетіп, қазіргі таңда іске қосылды. Бірақ біздің мамандарымыз күнара аптасына екі рет үш рет қаланың ішінде бағдаршамдарды мониторинг жасап, бүкіл істен шыққан бағдаршамдарды бәрін қолға алып іске қосып жатырмыз. Сала мамандары қала тұрғындары мұндай мәселемен кезекті рет кез болса салғырт қарамауды сұрауда. Бағдаршамның істен шыққанын көрсеңіз, оны тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының 32-02-42 телефонына хабарлап айтуға болады. Өңіріміздің театр өнері орны толмас қазаға ұшырады. Өтіп бара жатқан аптада жұртшылық белгілі театр актері Бекболат Оқасовты ақтық сапарға шығарып салды. Бекболат Оқасов Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрында 20 жылға жуық уақыт еңбек етті. Өңірдің театр өнерінің дамуына сүбелі үлес қосты. Малайсары, Шыңғысхан, Арқалық Батыр сынды тарихи тұлғаларды сәтті сомдау арқылы өнер сүйер қауымның ыстық ықыласына бөленген еді. Бекболат Оқасов 1975 жылы дүниеге келген. Азан шақырып қойған есімі лашын. Кемелбек Жүргенов атындағы өнер академиясын тәмамдаған ол туған жерге оралып, облыстық театрға жұмысқа орналасады. Бірден өнер сүйер қауымның қошеметіне бөленді. Қызымның суретін жіберді. Мен кеткенде есікте қалып едім. Қазір шығады. Өзіңізден алмайды екен. Аты кім? Ғалия. Марқұмды ақтық сапарға шығарып салу рәсімі өзі еңбек еткен қарашаңырақ Жүсіпбек Аймауытов атындағы театрда өтті. Еңбек жолына көз жүгірткен бұқара қазақ өнері тағы бір шоқтығы биік жұлдызы жарық талантынан айырландығын айтып күңіренді. Жарқыраған өнер тарланы әулие Ақкөл жайылманның тумасы Естай ақын аталас ұрпағы Қазақстанның тұңғыш президент қорының лауреаты Оқасов Бекболат Қабиденұлы ұлы дүниеден озды. Бұл қазақ өнері үшін орны толмас қайғы болып отыр. Бекболат Оқасов жарқын талант иесі ғана емес. Ол өмірде адал дос, қамқораға, ардақты жан. Оның ақ жарқын бейнесі көпшіліктің есінде мәңгі қалары сөзсіз. Салқа мінез, сері болмысы өнерге іңкәрлігі мен адалдығы жора жолдастарына үлгі өнеге. Әрқайсының ішінде көңілінде Бекболаттың жарқын бейнесі сайрап тұр деп ойлаймын. Сол жарқын көпшіл
елімшіл азамат Бекболат біздің мәңгі жүрегімізде сақталады. 2014 жылдан бастап театрдың көркемдік жетекшісі қызметін атқарды. Сахналанған тарихи драмалық қойылымдарда басты рөлді сомдаған ол Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қорының лауреаты атанды. Саналы ғұмырын қазақ өнеріне арнаған актер халықаралық театр күні жер қойынына тапсырылды. Жанасыл Серікбол, Виталий Колотин, Ерст ақпарат. Павлодарлықтар теңгеге сенеді, ал доллар мен евроға деген сұраныс жыл өткен сайын төмендеп келеді. Бұл туралы Ұлттық банктің Павлодар облыстық филиалының мамандары айтуда. Жалпы өңірдің қаржылық секторында қандай өзгерістер мен жаңашылықтар бар? Бұл туралы алдағы материалда. Ұлттық банк мәліметінше облысымызда бүгінде 141 ақша айырбастау орындары бар. Қаңтар айында өңір тұрғындары олардан 9 миллион, ал ақпанда 8 миллион ақш долларын сатып алған. Дегенмен банк мамандары шетелдік валютаға сұраныстың төмендеп келе жатқанын айтуда. Әсіресе долларсыздандыру саясаты банктердегі депозиттерге әсер етуде дейді. Мәселен, бүгінгі таңда аймағымыздағы екінші деңгейлі банктердегі депозиттердің басым бөлігі төл валютамыз теңгемен сақталған. Если сравним с началом. Сан дерекпен айтар болсақ, биылғы жылдың басында долларсыздандыру деңгейі 43,11% құрады. Ал былтыр ол 46% болған еді. Демек, депозиттік жинақтардың басым бөлігі теңгемен сақталуда. Бұл жағымды тенденция. Прослеживается положительная динамика. Валюта бағамы жиі теңселсе де теңгеге деген сенім жоғары дейді мамандар. Бізде өз тарапымыздан тұрғындар арасында сауалнама жүргізіп, олардың пікіріне құлақ түріп көрген едік. Мен теңгемен сақтаймын. Осыдан 2-3 жыл бұрын болған доллармен сақтаған сәттер, қазіргі сәтте теңгемен ғана сақтаймын. Неліктен? Себебі қазір доллардың біресе өсімі жоғары болады, біресе төмен болады. Теңге. Почему? Ну, там выгодно. Теңге. Зачем доллары? Онда үлкен қаржы жоқ әзірше, бірақ болса өзім негізі евроға сақтаймын деп ойлаймын, себебі өте сондай теңгеге қарағанда бағасы жоғарыда евроның, сол себепті ойлайым евромен сақтайым деп. Өзімдікі теңгеде тұр. Қазақстан тұрғаннан кейін теңгеде сақтаймыз. Уже были такие прецеденты уже и не один раз, что нам сегодня Келімбетов говорит, что вот, все нормально, а на следующий день девальвация. Если честно, валюте не доверяю. Қазақстан тұрғаннан кейін оны валютаны қайтем долларды, евро. Егер шетелге шықса ауыстырып аласың болды. Соңғы уақытта әлеуметтік желілерде банктер комиссиялық төлемдерді қайтарып жатыр деген хабар тараған болатын. Ұлттық банк мамандары бұл ақпаратты растап отыр. Өйткені еліміздегі бірқатар екінші деңгейлі банктер несиені рәсімдеу кезінде қосымша заңсыз комиссия төлемдерін қосып отырған. 2016 жылдың 1 шілдесінен бастап Ұлттық банк келісімшартқа кіретін комиссиялар тізімін жасаған болатын. Онда басы артық төлемдер қарастырылмаған. Мәселен, несиені ұйымдастырған үшін комиссия жоқ. Ал егер осы заңнама шыққаннан кейін банктер екінші деңгейлі банк несиені ұйымдастырған үшін комиссия алған болса, ол заңға қайшы болып есептеледі. Ұлттық банк елбасы көтерген 5 бастама бағытындағы жұмыстарға да басымдық берген. Бүгінде 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының негізгі концепциялары мен механизмдері жасалуда. Осы жылдың 1 жартысына дейін бағдарлама механизмдері шарттары жасалады, ал жылдың 2 жартысында оны жүзеге асыру басталады. Бағдарламаны тікелей Ұлттық банктің еншілес ұйымдары іске асырады. Қаржы да Ұлттық банк қорларынан бөлінеді, сондай-ақ жобаға 2 деңгейлі банктер қатыстырылады, өйткені олардың ипотекалық жүйеде жинаған тәжірибесі мол. Сейчас не могу озвучить, поскольку это еще все будет обсуждаться. Жиында жауынан кейінгі саңырақ олақтай қаптап кеткен криптовалюталық компанияларға қатысты мәселе көтерілді. Сала мамандары криптовалюталық транзакцияларға мемлекет араласпайтынын және оған ешқандай кепілдік берілмейтінін ескертті. Ұлттық банк ескертеді, криптовалютаның жұмыс істеу бұл әрбір азаматтың кез келген салымшының тәуекелі өзімен бағалану керек. Ұлттық банк немесе мемлекет бұған бұндай операцияларға кепілдік және қауіпсіздік жасай алмайды және бақыламайды. Жиында айтылған тағы бір жаңалық Ұлттық банктың жаңа технологиялық өнімі болды. Бүгіннен бастап Қазақстанның қор нарығында Invest Online деп аталған жүйе іске қосылды. Ол арқылы отандастарымыз бағалы қағаздарды сатып алып табыс таба алады. Ардақты ағайын, біздің аптаға жасаған шолуымыздың негізгі рет осындай. Сіздермен бірге болған мен Қуандық Танабас. Келесі сенбіге шейін сау саламатты болайық.